Сәлем жи, сөз етілетін отанды жылдыздардың өміріне шылу жасатын инстаньюз назарларыңызда. Бүгін Орда тобының 17 жылдығын, Асылдың туған күнін, Бүркіттің әсілін сөз етеміз. Осыдан тура 17 жыл бұрын қазақ жастарының көмеріне айналған Орда тобы құрылды. Осы орайда Дастан Оразбеков мынадай шумақ өлең жазып әріптестерін құттықтады. Онда қазірге дейінгі жағдайы суреттеледі. Расымен де шоу-бизнеске үлкен серпін алып келді десек артық айтқандық емес. Осы орайда аталмыш топты айтулы датасымен құттықтаймыз. Елге тарту етер сапалы әндеріңіз көп болғай. Ал Ерболат Беделхан үшін бүгін қос қуаныш. Бірі Орда тобының құрылуы болса, екіншісі жары Асыл Беделханның дүние есігін ашқан күні. Әнші отанасын осындай айтулы мерекесімен өзінің Инстаграм парақшасы арқылы құттықтады. Осы орайда жүрек жарды тілекке ГКУ арнасы да қосылады. Шығармашылық табыс отбасыларыңызға береке тілейміз. Ордалықтардың қуанышында шек болмай жатса, бүркіт әзілдеп әлек. Онда үндістердің мынада ерекше массажын сөз еткен. Мынадай массаждан соң бастың аман қалуы екі талай. Сондықтан жасытпай қойғандарыңыз абзал. Сондай-ақ Samsung компаниясы да мынадай қызықты пост жариялады. Онда су жаңа Samsung S8 мен S8 Plus-тың ерекшелігі сөз етілген. Нақтырақ айтсақ, оның камерасы да дизайнда ерекше. Сонымен қатар дыбысының да айтарлықтай жағымды шығатыны айтылған. Айтпақша, аталмыш смартфонға қосымша АКГ наушнигі беріледі. Сіздер осы арқылы дыбысты одан да жақсы ести аласыздар. Сондықтан тапсырыс беруге асығыңыздар. Естеріңізге сала кетейік, егер алдын ала тапсырыс берсеңіздер, компания сіздерге дайындап отырған сыйлықтарын тарту етеді. Отандық жұлдыздар тағы қандай постпен қызықтырар екен? Оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.